Біз қазір осы Талдықорған Өскемен жолын үлкен жұмыс жөндеуден қайта жаңартудан өтіп жатырмыз. Бұл 768 шақырым, оның 314 шақырымы Алматы облысында, 454 шақырымы Шығыс Қазақстан облысында. Және де осы Шығыс Қазақстан облысында 415 шақырым болатын Талбатау-Майқапшағай жолында қайта жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Бұл жерде Қытайдың Эксим банкінен төмендетілген пайызбен тартылған кредит болғандықтан негізі Қытайдың компаниялары және жартысын 50-50 пайызбен Қазақстан компаниялары жұмыс істеп жатыр. Қытайдың Синсин және Сити компаниялары Қазақстанның Падение Централ Азия, Кадрстрой және Казгерстрой компаниялары жұмыс жасап жатыр. Барлық компаниялар толықтай осында жаңағы заводтарын, басқа құрал-жабдықтарын бәрін алып келінген, адамдары бар. Мына пандемияға қарамай бар қарқынмен жұмыс жүргізіп жатыр. Сондықтан биыл жылдың аяғына осы екі жолда да жүріс береміз, асфальтбетонмен жүріс береміз деген жоспарымыз бар. Келесі жылы учаскелермен пайдалануға тапсырылатын болады осы жолдар.